16 жасымыз теңдеулер 23 жасымыз дейді берілген жазайық. 5'nin x қосылған 2 дәрежесі көбейту 2'nin y қосылған 1 дәрежесінен 8'den 1. Келесі жүйеміз бізде x алынған y тең 2 екен. X-ті түрлендірейік, сонда y қосылған 2. X-тің орнына қояйық, 5 x-тің орнына жерге қоямыз. Сол кезде бұл y қосылған 4 көбейту 2'nin y қосылған 1 дәрежесі тең 8'den 1 екен. Бізде формула бар, a n қосылған n болғанда не еді? A n көбейту A m түрінде жазылады екен. Яғни 5'тің x дәрежесі көбейту 5'тің 4 дәрежесі болып жазылады екен. 2'нің y дәрежесі көбейту 2'нің 1 дәрежесі тең 8'ден 1 болады екен. Көрдіңіздер ма? Енді екеуін бірге алатын болсаң, екеуін 5 бұл жерде x емес y көрдіңіздер ма? Сонда бұл жерде 5 y көбейту 2 y қалған сол жағына бөлейік. 8'den 1, 2'ni bölsem 2'den 1 boladı. 5'nin 4 derecesini bölsek 5'nin 4 derecesinden 1 boladı eken görüngizler mi? Yani bu 10'nin y derecesi boladı. 8'e 2'ni bölsem 16, 16 degen 2'nin 4 derecesi boladı. 5'nin 4 derecesinden 1 boladı eken. Sonda 10'nin y derecesi 10'nin 4 derecesinden 1 degen söz. Sonda y'imiz bizde tağı buraya çazık. 10'nın y derecesi ten 10'nın minus 4 derecesi. Y ten minus 4 çıkadı eken. Akilemizde tengdeudun 2'nci tengdeudun oranına koyadı ekemiz. Yani kanal sonunda x y çıkadı eken. Görünüzdür mü? Y'de akilemde y'nin oranına koyam. X ten minus 4, kosluğun 2 ten minus 2. Sonunda bu cevap minus 2 de minus 4 degen bizden izleyelimizde cevabımız çıkadı eken. 22 hesabımız teңдеулер жүйесін чешіңіз дейді. Яғни берілген жазба қараңыздар 5 2 қосылған y. 9 дегеніміз 3'nin 2 дәрежесі. 2'nin 2 x алынған y 32 дегеніміз 2'nin 5 дәрежесі. Енді қалтырады екеміз 5 2 қосылған y тең 2. 2 x алынған y тең 5 екен. Оң жағын оң жағын қоссақ 7 x тең 7 x тең 1 екен. 1 дәке x-тің орнына қойсақ y дегеніміз минус 3 шығады екен. 1'de minus 3 degen bizden izlediğiniz cevabımız çıktı. 28 esemiz. Teңдеулер жүйесін чешіңіз дейді. Берілген жазайық. Яғни көбейту болғанда дәрежелерге сай қоса берейік. 2 салынған y қосылған x y тең 8 деген 2'нің 3 дәрежесі. 9 дегеніміз 3'нің 2 дәрежесі. 2 y 3'тің 4 алынған x. Енді екі жағын қалтыратын болсақ 2 салынған y қосылған x y тең 3. Екіншісінде 2 y тең 4 алынған x. Бұл жерден x түрлендіре салайық. X түрлендірсек 4 алынған 2 y болайын деп тұр ғой. X түрлендірсек 4 алынған 2 y. X-ті сол жағына өткіздім де, y-ді оң жағына өткіздім. Сонда x түрлендірді, енді әкелемізді орнына қояды екеміз. Екінші теңдеуді x-тің орнына қоятын болсақ, былай болады екен. 2 салынған y қосылған x y тең 3. Орнына келсек x-тің орнына 4 алынған 2 y алынған y қосылған 4 алынған 2 y көбейту y тең 3 екен. Сонда 4 алынған 2 y алынған y қосылған 4 y алынған 2 y квадрат тең 3 екен. Енді есептейтін болсақ минус 2 y квадрат болады екен. Минус қосылған y болады екен. Екеуі минус y 4 түрікті болсақ. 3 сол жағын өткізетін болса 4-тен қосылған 1 тең 0 екен. Сонда минусқа көбейсек 2 y квадрат алынған y алынған 1 тең 0 екен. Ол бізге жіктеледі екен. 2 y алынған 1 мен y қосылған 1-ге жіктеледі екен. Тең 0. Сонда y-іміз бізде тең мына жерде так. Бұл жерде алынған ғой. Onda bu yeri qosu bolata, kelesisi minus bolat eken jiktegen kezde. Tak, mina jerde bizde minus boladı. Sonda y-imiz ne chiqadi eken? Minus 0.5 jane minus 0.5 jane y 1 degen javob chiqadi eken. Y-ni akelemiz da türlendirgen oranga koyamız. Yani qay jerde biz türlendirgen oran, yani qızılmen körsetip jerek, mina jerge akelip koyamız. Sonda x teng 4 alıngan 2 köbeytu minus 0.5. Сонда x-тен минус минус шығады 5 шығады екен. Екіншісі y-тің орнына 1-ді қойсам, x-тен 4 алынған 2 болады екен, x-тен 2 екен. Яғни жауап бізде 5-те минус 0.5,
2 деп 1 деген біздің ізденімізде жауабымыз шығады екен.